Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-нің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасаюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Дагыстан басы Владимир Васильевтің жетекшілік етуімен Ботлих эм Цумада райондарының социал-экономикалық өсуінің айрым сұраулары бойынша Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің тапшыруына толы сұрауы ортаға салынып қаралған. Күн кезегіндегі бас сұрауларды белгілей келе Владимир Васильев яңларда Россия президенті Владимир Путинмен озарған жолғысында республикада саулайы етілінген құлдық ақында айтқанын ем хабарласу біткенде Владимир Путин ботлық бойынша әлілер нешік деп сорағанын айтып озған. Иында ботлық район басы Магомед Патхулаев, Дағыстан республикасының экономикалық ем ершілік өсу министрі Гаджи Амин Рамалданов, ем басқалай олдастар шығып сөйлігіндер, ем етілген құлықларда тоқталып кеткендер. Путин Ботлих район больницасына томограф сатып алу ақында айтқан болған. Томограф үшін мекан әзір ем әкеліп салынса болады екен. Сонымен бас район яшаушылары өздерінің қарату үшін ендігісі Москваға бармасқа да боладылар. Енді тамамлай келе Дағыстан басы Владимир Васильев әр күн сайын құрылыс ерісін, ем құрылыс материаллар құлланатаған жерлерді монитировет етпеге кереге ақында айтқан ем өзінің тапсыруында берген болып шығады деп тоқтастыру бар. Қаладың көп квартирары үйлеріне капиталдық ремонт ерітуі бітеді демеге керек. 2019 жылға кіргістілген үйлердің 80%-ine капремонт ісі ерітілген болып шығады. Әлгі заманда 6 үйге капремонт етілінеді екен. Алды кере 11 үйге ремонт ерітілген ем қабыл етілініп алынған документтер бойынша. Қаладың Әли Әлиев, ем имам Шамил проспектіндегі үйлерді төбелеріні ауыстыру құлдықтары әлгі вақытта бардырылады. Құлдық сапатына тиісті тергеу күн сайын регионалық операторларының техникалық тергеуі, горжыл инспекция ем квартирадың әйелдері, ем иелері саладылар, ем кемшіліктері болса тайдырып қоядылар. Басынған құлдық жуық арада бітпегі керек деген тоқтастыруы да бар. Дағыстан ем Ингушетия алдыда барадылар. Дағыстан республикасы ем Ингушетия республикасы газопровод жорығында законсыз жосықта кесулер ете таған яғымнан алдышылықты біреуге де бермейділер екен. Сырт Кавказ регионларында өткірілген тамамлары бойынша Газпром, Межрегион Газ компаниясының көбі сосындай затты білдіріп алған. Саулайы сосы көбі 37 мүн промышленность мәнесі болған объектлерін коммуникалық ем әжет бітіру секторан қарап шыққанлар екен. Емді көп елуға таған бұзулары тұрба кесуден басқалай болып, газ шөтшіклеріне құлықларына қолларын еберу деп саналады. Газовиклер болса, терге келе көлемі 40 мүн кубометр газ яғарлығын ұрлау барлығын тоқтастыруда еткен. Ендігісі тек тоқтастыруды ұрлаудың себебін де білу керек екен деген тоқтастыру бар.
режиссер Тулпаровтың лабораториясына. Дагыстан Республикасының культура министерствосы режиссердің яратушылық лабораториясына Россия Федерациясының искусствосының ат қазанған әрекетшісі Тулпаровқа әзірлеу ем түсу үшін абитуриенттерді әрзелерін алып бастаған. Сонда елдастар Москвадың, Санкт-Петербургтың яратушылық вузларының режиссер факультетіне түспеге боладылар, ем Дагыстанның театрларында құллық етпеге аманлар да аладылар. Режиссердің яратушылық лабораториясына әрзелерін қалай мектепті біткенлер, ем ясы 35-ке дейін болған профессиядың бәкілері бермеге боладылар. Кім драма театрының режиссері деген кесіпі бойынша, екінші кесіпі алмаға сүйе таған болса. Қосымша білдіру алу үшін телефон номерлері міне бұлай. 67-19-76. $240 миллион мәнет ақша шығарылған. Республиканың мен ұздырабының баспа службасы білдіре таң кепті, больницалар үшін яңы алатларын сатып алмаға деп, Россия правительствосы 240 миллион мәнет ақшасын шығарған болған. Әлі сол ақшаға 5 мультидің компьютерлерінің томографы алынмаға керекілер. Айтып озайық, сосы алатлар жетісі етағаны ақында өткен жыл Дағыстан Республикасының басы Владимир Васильев еліміздің президентімен жолығыста айтып озған еді. Регионал министрлігінің жетекшісі Жалалдин Гаджи Ибрагимовтың айтуы бойынша алатларды травматология ем ортопедиядың республикалық орталығы, республикалық диагностика орталығы, Каспидің қала больницасы, Буйнакстың туберкулезға қарсы диспансері алмаға керекілер. Солай оқ Владимир Путиннің өзінің тапсыруы бойынша Ботлық орталық район больницасы үшін томограф сатып алынаяқ. Онымен Цумада, Ахбах, Ботлық, Урих, Еңгүмбет районларын жашаушылары пайдаланбаға амалы болып қалаяқтыр деген тоқтасыру етілінген. Біз соңғы хабарларды бердік.